Армысыздар, құрметті көрермен, біз бүгін әдеттегідей ұсақ моториканы қарастырамыз. Ұсақ моториканы дамыту баланың психофизикалық дамуындағы маңызды кезең болып табылады. Қимыл қозғалысы нашар дамыған балалар қолдарына қасық немесе қарындашты ыңғайсыз ұстайды. Түймелерді қалай бекітуді, аяқ киімінің бауын байлауды білмейді. Ал мектепте олар жазу жазғанда қиналады. Сондықтан кішкентай кезінен ұсақ моторикаға ерекше көңіл бөлу өте маңызды. Балаларда бұл дағдыны жаттықтыру үшін қандай ойындар мен жаттығулар жасау керек, соны айтатын боламын. Ендеше видеоны паузаға қойып, лайк басып тіркеліп алыңыз. Ұсақ моторика бұл ұсақ бұлшықеттер қатысатын қолдар мен саусақтардың ұсақ қимылдары. Қасықты ұстау, ұсақ заттарды ұстау, сурет салу сияқты дағдылары ұсақ моториканы жаттықтыру арқылы жүзеге асады. 1 жастан 2 жасқа дейінгі балалардың ұсақ моторикасын дамытуға көмектесетін көптеген ойындар мен әрекеттер бар. Соның арасынан үшеуіне тоқтала кетейін. Бірінші ойынымызда балаңызға ыдысқа су құйып, ішіне кез келген ұсақ ойыншықтарды немесе қақпақтарды салып беріңіз. Қолына қасық беріп, судың ішіндегі заттарды келесі ыдысқа салуды ұсыныңыз. Балаларға бұл ойын өте қызық, жасап көріңіз, өте оңай, балаңызға ұнайды. Екінші ойынымыз жануарларды құтқар деп аталады. Яғни балаға резинкамен таңылған жануарларды береміз. Баланың мақсаты резинкаларды шешіп, жануарларды құтқару. Үшінші ойынымыз тығылмақ ойыны. Яғни ұдысқа ұсақ жармаларды салып, арасына ұсақ ойыншықтарды тығып қоямыз. Қасына бір ұдыс береміз. Баланың мақсаты тығылған ойыншықтарды жармалардың арасына қолын салып іздеп табу. Мұның бәрі ұсақ моторикаға оң әсер етеді. Ойындар мен әрекеттер нәтиже беруі үшін келесі ұсыныстарды орындаңыз. Балаңыздың жасына сәйкес келетін әрекеттерді таңдаңыз. Ойын түрінде жаттығу жасаңыз. Бала қаламаған нәрсені жасауға мәжбүрлемеңіз. Егер балаңыз құмсалғышта ойнағысы келмесе, саусақпен бояу, немесе ұсақ заттарды сұрыптау сияқты басқа әрекеттерді ұсыныңыз. Кішкентай балалар ұзақ уақыт жалғыз өзі ойнап отыра алмайды. Оларға ата-анасының көмегі өте қажет. Ендігі видеоларда әр жас ерекшелігіне байланысты көптеген ақпараттар болады. Видеоларды жіберіп алмау үшін арнамызға тіркеліп, ұнаса лайк қойып, достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеоларда кездескенше.